Миллион кімге бұйырады. Көпшіліктің қызығушылығын оятқан осы бағдарлама енді халықтың ортасынан табылды. Хабар агенттігі Елордадағы сауда ойын-сауық орталықтарының бірінде көрімендеріне арнайы ойын өткізді. Жеңімпаз бағдарламаның телевизиялық нұсқасына жолдаманы ұтып алды. Әріптесі Мендира Жылқайдарова ойынға куә болып қайтты. Миллионға әркімнің ақ бар таласы. Хабар телеарнасының миллион кімге бұйырат бағдарламасының шығармашылық тобы осы жолы көрермендерінің алдына өздері келді. Телевизиялық нұсқада, яғни эфирде 15 сұраққа мүдірмей жауап беру керек. Ал мына жердегі жарыстағы талап 8 сауалдың дұрыс жауабын табу. Ойыншыларға 2 жеңілдік берілді. Көрермен көмегі және 50-50, яғни компьютер жауаптың 2 қате нұсқасын алып тастайды. Миллион кімге бұйырады бағдарламасына, яғни эфирге шығатын бағдарлама қатысуға мүмкіндік беріледі. Осы жерде қазір мысалға бағдарламада 15 сұрақ қойылатын болса, бұл жерде 8 сұрақ, ең көп қойылатын 8 сұрақ қойылады. 8 сұраққа дұрыс жауап берген адам миллион кімге бұйырады бағдарламасына кезексіз қатысуға мүмкіндік алады. Телеарнада миллион кімге бұйырат хабары жаңғыртылғалы бері қазақ тілді бағдарламада ең жоғарғы түс көлемі 2,5 миллион теңге болған. Ал орыс тілді нұсқасында былтыр алматылық азамат 10 миллион теңгені қанжығасына байлаған. Ал көрермендерге арналған білім додасында Астана тұрғыны Жәнібек Әмірхамзин жүйрік шықты. Сөйтіп миллион кімге бұйырат телевизиялық жобасына жолдама алды. Енді ол хабарға кезексіз қатысуға құқылы. Сұрақтар енді телевизиялық жобаға қарағанда біраз жеңіл болған сияқты. Және осы жерде менің екі бірдей досым болды. Олар осы аталмыш жобаға қатысып, соның жеңімпаздары болған жігіттер. Сондықтан солардан көмегі өте көп болды. Бұл шара көрермендерге деген құрмет белгісі. Әрі кіл мықтыларды анықтайтын жобаға дарынды азаматтарды тарту жоспары да бар. Миллионнан әркімнің дәмесі бар әрине, көпшілік сұрап жатады. Сонымен бағдарламаға қатысу үшін 36-98 қысқа нөміріне қандай кілт сөзді жолдау қажет? А. К2, Б. К1, С. К4, Д. К5. Жауабын өзім берейін. Дұрыс нұсқасы Б. Яғни К1 кілт сөзін 36-98 нөміріне СМС-пен жолдайсыз. Телеойын әр сенбіде сағат 20:15-те хабар телеарнасынан көрсетіледі. Индира Жылқайдарова, Азамат Саметов, қорытынды жаңалықтар.